Прозрачность деген анандай ар жақ бер жағы көрініп тұратын фактуралар бар ғой, иә. Ең алғаш жоғарғы сән көрсеткен кезде мен ойлайтын, қалай біздің аудитория киеді, мен бұны қазақ аудиториясына қалай бейімдеп беремін деген секілді дүние болған. Бірақ жалпы стилистер, әлем сәнгерлері оны өзінше өте жақсы үйлестірді, қоғамда көрініс тапты, әрі қарай бір базалық киімдердің қатарына да қосылып кеткен секілді. Оны қыз-келіншектер соншалықты жақсы қабылдады. Ол алдағы уақытта да, осы жазда да бір ерекше сәнде болады. Мәселен, біз оны жаңағы ар жақ бер жағы көрініп тұратын юбкаларды шалбардың сыртынан киетін болдық. Сарафандарды жаңағы шалбардың үстінен, жынса шалбардың үстінен киетін болдық. Не болмаса, анау ар жақ бер жағы көрініп тұратын фактурадағы юбкаларды әшейін бір хлопок юбкалардың сыртынан қондыратын болдық. Былайша айтқан кезде біз оны бір мерекелік образдарға, күнделікті өмірдегі жаңағы образдарға әдемі қосып жүрміз, иә.